сізге қоятын сұрақтарым бар. Қой, қой. Сен қой, сен қой, қойларсыңдар. Ответ всегда дайым. Еліміздегі медицина жайлы не ойлайсыз? Мен қатты ойлайым медицина. Ну, вот представьте, сен ауру, мен ауру, сен ауру, бәрі қалық ауру, да? Медицина қатты ойлайым, бізге медицина керек, правильно? Бізде көп аурухана болса, да, медицина алға, супрастин, парацетамол, неден... Кешіріңіз, бірақ мен сіздің мына жауабыңызға мүлде қанағаттанған жоқпын. Как раз вот мне қазір неге барам, мен сахна тілі упражнение жасап, негізі қазақ тілі білу керек, сен біледі. Вот қара, қанағаттандырылмаған дақтарыңыздан, а? Қалай? Повтори. Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан? Далеко пойдешь, молодец. Жарайды, ауылда медицина жайлы не айтасыз? Ауылда медицина, вообще негізі шын айтам, ауылда керек жоқ медицина, по большому счету, почему? Ауылда денсаулық жақсы, тамақ жақсы негізі, да, сыйыр өзі, тауық өзі, қаз өзі, вот. Қазақ айтат, ет, етке, сорпа, бетке, да, мақсатыңызге жет, как говорится, ашық аспан, ауылда бәрі жақсы, жақсы, өте жақсы. Медицина саласында бюджеттен жылына қанша ақша бөлінеді? Бөлінеді, еще как бөлінеді, ты понимаешь? Но самое главное бізде ол емес, понимаешь, мысалы, ол самое главное қазақ бөлмесін. Ал сіз өзіңіз қай емханада емделіп? Мен 17-ші емхана Франкфуртта. Франкфуртта барып, баночканы апарып, анау неге, вот сол. Ал сіз сонда шетелде емделіп, біздің Қазақстанның медицинасын мойындамайсыз ба? Ой, ну неге ты сразу так айтасың? Неге? Ну неге? Мен қатты ойлап, халық, да настолько, что очередь қалай қазақша? Кезек. Настолько кезек ойланып, болмасын, понимаешь? Вот мен сон Франкфуртта барып, кезек болмасын, вот. Настолько халық қойнас жүрек ауырат, вот уже ауырат, понимаете, все, давай.